Оқу-ағарту министрлігі 13-24 шілде аралығында өңірдің жалпы білім беретін мектептеріне кезекті мониторинг жүргізіп, жаңа оқу жылына дайындығын тексерді. Оның барысында білім беру ұйымдарындағы интернет желісінің жылдамдығына, күрделі және ағымдағы жөндеу жұмыстарының өткізілуіне, қауіпсіздік шараларына, соның ішінде бейне бақылау жүйесінің, лицензияланған күзет, турникет, дабыл жүйесінің болуына ерекше назар аударылды. Департамент басшысының айтуынша, білім беру ұйымдарында қауіпсіздік мәселесі жақсы шешімін тапқан. Оқушы саны көп мектептерде барлығы, ал бұл 64% жедел басқару орталығына қосылған. Облыстың барлық мектептерінде жылы санитарлық торап бар, оқулықпен де толық қамтылған. Десекте мониторинг барысында мектептердің 33%-ында ашылған сәттен бастап күрделі жөндеу жүргізілмегендігі анықталды. 128 мектепте жылыту жүйесін жөндеу қажет. Тамыз айының басындағы жағдай бойынша Петропавлдағы нөмірі 31-ші орта мектепте және Ғабит Мүсірепов атындағы ауданның Ломоносов орта мектебінде нысанды тапсыру бойынша мерзімнен артта қалуы анықталды. Тайынша ауданның Донецк орта мектебінде және Айыртау ауданының Новосветлов орта мектебінде күрделі жөндеу тек қазан айында аяқталмақ. В 5 средних и 17 основных школах области. Облыстың 5 орта және 17 негізгі мектебінде спорт зал жоқ. Бүгінгі таңда бастауыш сынып оқушыларын алдағы оқу жылында тегін ыстық тамақпен қамтамасыз ету міндеті тұр. Соған қарамастан Петропавл қаласының толық жабдықталған 4 мектебінде және аудандардың бірқатар бастауыш мектебінде асхананың жоқ екендігі анықталды. Жүргізілген мониторинг нәтижелері білім министрлігінің кеңейтілген отырысында кеңінен талқыланды. Оның қорытындысы бойынша жаңа оқу жылына арналған басым міндеттер мен шешімдер айқындалды.